25 мамыр күні Кентау қаласына қарасты Байылдыр ауылдық округының тұрғыны Зейнекүл Нұрмахан қызының үйі өртке оранған болатын. Қиын жағдайға тап болған жерлестеріне ең алғаш болып ауыл тұрғындары көмектесіп, өрт сөндірушілер өртті ауыздықтаған. Баспанасы отқа оранған тұрғын ендігі жерде Кентау қаласының әкімдігінен көмек сұраған. Зейнекүл Нұрмахан қызының базынасын мұқият тыңдаған қала әкімі Дәурен Сәбитұлы жедел түрде тапсырмалар беріп, бүгінде ТОО Кентау құрылыс мекемесінің қызмет қызметкерлері өз тарапынан өртенген үйді қалыпқа келтіріп берді. Енді не істеймін деп уайымдап жүрген апаның көңілі орнына түскен. Жылдар бойы балаларға білім беріп, тәрбиесіне үлес қосқан зейнеткер ұстаздың қиын жағдайға қалдырмаған жандарға айтар алғысы шексіз. Қаланың әкімшілігінен көп пайда көрдім. Үйім почти жанып кеткен, бірақ солар полностью тұрғызып берді үйімді. Мен ырзамын. Әкім Мақажанов Дәурен Сәбитовичке көп-көп рахметімді айтам. Пресс-секретар Жан Алимбай кеп көмектесті. Исқақов Талғат, директор ТО Кентау құрылыс, соның помощнигі Байдаулетов Азамат бар. Тағы кішкентай бір Азамат деген жерде, оның енді фамилиясын білмеймін, біле жатарсыздар, көп адамдар. Сосын Рахметқұлов деген, Рустам деген жігіт, әйелі, інісі бәрі кеп қол ұшын берді, тегін істеп берді, үйін бәрін құрастырып, үйіп берді. Соған енді мен көп-көп рахметімді айтамын. Көңілім толады, рахмет бәріне, бақытты болсын, өмірі ұзақ болсын бәрін көмектескен адамдарын, жаманшылық көрмесін, тағы да көп-көп рахметімді айтам. Көңілімді орнына келіп атыр, өзім жай-жай уже после депрессии өзіме келдім енді, рахмет.